Криспы оңтүстік өңірінде осыдан бір ай бұрын ғана қолданысқа енгізілген жаңа бейне қондырғы. Көпшілік арасында үш аяқ деп аталып кеткен техника қазір жүгенсіз жүргізушілердің үрейін ұшырған. Себебі күніне жол ережесін құнттамаудың кемінде 400-дей фактісін анықтайды. Құқық бұзушылық сол мезетте бейне кадрға түсіріліп, айыппұлдың көлемі де көрсетіледі. Антенный блок предназначен для связи с КРИСП фоторадарным комплексом. Естественно, мы можем отъехать от фоторадарного комплекса от 1000 до 2 километров отъехать от него. Он будет работать, он будет все равно работать. Вот. Это связь с КРИСП, то есть Wi-Fi. Бейне қондырғы әзірге Ташкент тасжолы бойына жайғасқанымен санаулы сағаттардан соң жылжымалы техника өзге аумаққа көшіріледі. Осылайша барлығы 6 бірдей КРИСП қондырғысы облысымыздағы тиісті жол жиектеріне орнатылып, сәт сайын ереже бұзған көліктердің нөмірін екі жақтан түсіруге кіріскен. КРИСП аппараты бұл негізінен басқа өзге құқық бұзушылықтар түрмейді, негізгі бағыты, яғни жылдамдықты асырған автокөліктер түсіреді. Жылдамдықты асырған біріншіден 10-20 километрге дейінгі айыппұл 10 МРП, айыппұл көрсеткіші, екіншіден 40 километрге дейін асқан жылдамдықты көрсеткішінде ол жағдайда 15 МРП, месячный расчетный показатель, яғни айлық есептік көрсеткіш. Үшінші жағдайда бұл 30, яғни 40 километрден ары қарап асқан жағдайда ол жылдамдықты асырған жүргізушілерге 30 айыппұл көрсеткішінде айыппұл салынады. КРИСП қондырғысы орнатылғалы бері өңірімізде барлығы 8 мыңға жуық жүргізушінің құқық бұзғаны тіркелген. Мамандардың мәліметінше аталған аппарат күндіз ғана емес, түнде де бейне жазбаға түсіреді. Мәлімет сол мезет процессингілік орталыққа жолданады. Бір күнде орташа 400-дей жаңағы құқық бұзған талаптар, қазір 400-500-600 болған күндерде болған басында. Енді азаматтар біліп қалды қазір қалада, неде басқа жолдарда. Сол үшін қазір азайып қалды. Айтып тұрмын, жаңағыда басында айттым, 11 миллион теңгеден астам ақша өндіріп қойды. Бізде қазір мынау барлық айыппұлдар осы мынау қазір орталықтан біздің мынау Қазпоштаға бірден электронды түрде жолданады. Біз бұрынғыдай конверттеп отырмаймыз оны жаңағы күндеп. Қазір бірден жаңағы жолданады, ары қарай ол кісілер де автомат түрде өңдеп азаматтардың тұрғылықты мекенжайы бойынша жіберіп жатыр. Айта өтейік, күнгейде жуырда КРИСП бейне қондырғысының саны артпақ. Ал 12 айдың ішінде көлік жүргізушісі жылдамдық жөнінен тағы да құқық бұзса, тиісті айыппұлдың көлемі екі еселенеді. Мөлдірбекеева, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.